кешегі пікір сайысынан кейін біздің рейтингіміз 5 сатыға жоғарылапты. Мүмкін мен жек көретін шығарсың, олай етуге де хақым бар. Өйткені мен өзімді өзім жек көрем. Біздің фирманы кепілдікке қойдың ба? Ылғи да өз қалтамыздың қалыңдығын ойлай беруге болмайды ғой. Қандай жұмыс? Бұны енді заңды бизнес деп айта алмаймын. Бұл тартпайтын дәлелдерің болу керек. Түсінесің? Дәлел? Міне дәлел. Осы аптада қара шаңырақ телехикаясында.